Құрметті достар, бүгін сіздермен біз мынандай майда-майда бәлішіп сіргіміз кеп тұр. Біз баяғыда жас кезімізде, балалық шағымызда осыны анамыз бәріміз отырып, үйде көп балалар болды, солар бәріміз отырып бүгетін едік. Майда-майда шетін мына шанышқымен әдемі деп нығыздап, сүйдіп пісіріп алатын едік. Соны еске түсіргім келіп, мен соны жасағым кеп тұр. Біз етпен жасайтынбыз, негізі картоппен жасайтынбыз, бірақ осы жолы біз өзгертейін деп ішіне жұмыртқа мен көкпиязды қосып, ол да өте пайдалы, соны жасап көрейік дедік. Қазір сіздермен біз болып жасап көрейік. Бұл бәлішті жасау үшін бізге 4-5 жұмыртқа керек, піскен. Сосын көкпияз, мен каналымда байқасам, бәрін етпен, картоппен жасаған екен. Енді біз жұмыртқамен жасап көргім келіп тұр. Екеуін араластырып ішіне салатын затын дайындап аламыз. Сосын мына бізге кішкентай қамыр керек. Бұл ашытқа қосылып, әдемілеп ашытып алған қамыр. Ол мен каналымда көрсеңіздер, оны мен көп жасаймын. Сол жерден көріңіздер. Біз кішкентай жасап алдым. Соны қазір енді жұмыртқамен көкпиязды жақсылап турап аламыз. Міне жаңағы көкпиязбен жаңа піскен жұмыртқаны майдалап әдемілеп ұстап қойдық. Енді мына қамырды әдемілеп жайдық. Енді мына пиаламен әдемілеп домалақтап жатырмыз. Сонда майда майда бәліш болады. Міне әшейін жаңа саласыз, майға қуырып аласыз. Ешқандай қиындығы жоқ. Бұл просто чебуреки сияқты, бірақ чебурекидің кішкентай чебурекиден майда майда қоспай қоя бересіздер. Мына пирожкилеріміздің бәрін жауып жатырмыз. Кейбір жақта бұны самса деп айтады, майда-майда, бірақ бізде кішкентайымызды анамызбен бірге жарысып жасағанда бұны самса деп жасайтынбыз. Қазір көп жерде бұны қазақтың ұлттық тағамының біріне жатқызып бәрәміш деп атап жүр. Мейлі самса болсын, бәрәміш болсын, пирожки болсын, бәліш болсын, бірақ арасына жұмыртқа мен көкпияз араластырып әдемілеп майда-майда сүйкімді бәліштерін жасап аламыз. Қазір енді қызып тұрған майға қуырып аламыз. Міне әдемілеп қызартып майға қуырып ала береміз. Мынау ішіндегісі піскен, сондықтан піспей қалады деп қорып астын жай қоюға да болмайды. Қатты отыда пісіре беріңіз, себебі ішінің бәрі піскен. Сырты ғана піссе болды, бауырсақ сияқты болды. Өстіп міне алғашқы партияларын алып жатырмыз. Өстіп қызартып пісіріп ала беріңіздер. Міне майда майда бәліштер, самса дейсіз ба, пирожки дейсіз ба, бәрәміш дейсіз ба, дастарханға келді. Көріңіз қандай керемет майда бәліштер болды. Өте жұмсақ, әдемі пісірілген, іші де піскен. Міне өстіп жұмсақ дайындай беріңіздер. Бұдан да күшті қылып дайындап жүрген шығарсыздар. Сондықтан менің әдісіммен де дайындап көріңіздер. Ұнаса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, астарыңыз дәмді болсын.